Birlik, tatolıq, tıraqtılıqtı tu etken etnos ökülderi Elordada bas qosta. 2 künge josparlanğan Kazakstan Xalqı Assambleyasının 32-ci sessiyasında memlekettik tilge ulttık kınlıqtarga erekşe mən berildi. Birlik maqsatqa aparatın jol gana emes, memlekettin bastı tiregi degen Tokayev alqalı jıyında Assambleyaga bir qatar mağızdı mindetterdi jüktedi. Bul boyunşa Şımkenttik delegattar pikir bildirip, oyunun ortağa saldı. Әділетті Қазақстан бірлік тұрақтылық даму. Бұл ырысы мен ынтымағы бірлігі мен тірлігі жарасқан еліміздің негізгі ұстанымы. 26-27 сәуір күні бас қала Астанада Қазақстан Халқы Ассамблеясының 32-ші сессиясы өтті. Сессияның алғашқы күні панельдік дискуссияға арналды. Еліміз бойынша мыңнан аса делегатты топтастырған талқылау алаңында Шымкент қаласынан барған 21 делегат та болды. Кездесу басында президент әкімшілігі басшысының орынбасары Аида Балаева қоғам келісім мен жалпыұлттық бірлікті нығайту мемлекеттік ұлттық саясаттың негізгі өзегі. Осы орайда этномедиаторлар институтының рөлі ерекше екендігін айтты. Ал оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев бала тәрбиесіне тоқталды. Күннің өзекті тақырыбына айналған жас ұрпақты саналы білімді азамат қылып қалыптастыруда ассамблеяның рөлі аса маңызды деді. Отбасы құндылықтарын дәріптеу, ұрпақтар сабақтастығын нығайту мақсатында ата-аналар мектебі, әкелер мектебі, аналар мектебі, әжелер мектебі бастамалары жүзеге асырылып отыр. Ата-аналарға үлкен педагогикалық, психологиялық көмек көрсету мақсатында биылдан бастап әр мектепте ата-аналар академиясын құру туралы тапсырма берілді. Бұл осы бала тәрбиесіндегі білім білікті іздеп жүрген адамдарға үлкен көмек берілетіндігі белгілі. Сессияда сондай-ақ Қазақстан-Корей қауымдастығының төрағасы, мәжіліс төрағасының орынбасары сөз сөйледі. Осыдан кейін еліміздің әр аймағынан келген этнос өкілдерімен толеранттылықты қалыптастыру, мәдениет пен білім саласының арақатынасы, ассамблеяның саясат пен қоғамдағы қызметі талқыланды. Пікірталас алаңында делегаттар бүгінгі күннің өзекті деген тіл тазалығы, жастар арасында орын алып жатқан келеңсіздіктерді талқылады. Жалпы адамзаттық құндылықтарды қалыптастыруға бағытталған сессияның алғашқы күні марапатпен қорытындыланды. Ассамблеяның құрамында қызмет етіп, бірегейлік пен татулықты сақтауға атсалысқан азаматтарға құрмет көрсетілді. Ол қатарда мемлекет және қоғам қайраткері Орынбай Рахманбердиев те болды. Ассамблеяның рөлі өзі біздің Қазақстанда ғана ғой, бұл ассамблеяның құрылғаны басқа жерлерде, басқа мемлекетте дүние жүзінде жоқ. Бұл халықтың ұлтаралық татулық, ұлтаралық бірлік, осындай жаңа бейбітшілік мәселені уағыздайтын орган ғой. Вот. Ал енді қазіргі келіп отқан мәселе, бұл енді мынау мемлекет басшысының Тоқаев Қасым Жомарт Кемелевичтің жаңа Қазақстан құрайық деген мәселесіне бойынша ассамблеяның сессиясы жүріп жатыр қазір. Енді бірлік бар жерде татулық та болады. Ол енді бірлікте татулық та болатын жер ол енді ұлтаралық келісімде, ұлтаралық бірін-біріне деген жаңағыдай ұлтаралық даму осы мәселелердің барлығы бір ғой енді. Біздің ассамблеяның істеп жатқан тірлігі осындай. Енді келешекте мына экономикамызды көтеруіміз керек, жалпы басқа жағдайға өту керек қой. Мына қазіргі мына коррупция деген мәселелердің бәрін жойып, бір кішкене дұрыстау мемлекет құруымыз керек деген мәселені көтеріп жатыр ғой мына мемлекет басшысы. Вот осыған енді ассамблеяның беретін көмегі, істейтін тілегі көп деп ойлаймын. Бейбітшілік және келісім сарайы 32-ші сессияның 2-ші күні. Президенттің қатысуымен өткен сессияның пленарлық отырысы әнұранмен басталды. Мемлекет басшысы халық бірлігін нығайту, этносаралық қатынасты үйлестіру жөніндегі мемлекеттік саясаттың негізгі аспектілеріне тоқталды. Бірлік дегеніміз мақсатымызға апаратын жол ғана емес, бұл мемлекеттілігіміздің ең басты тірегінің бірі. Мен бұған дейін де айттым. Еліміздің тәуелсіздігі және аумақтық тұтастығы бәрінен қымбат. Ел бірлігі осы мызғымас құндылықтармен қатар тұруға тиіс. Сонда ғана болашағымыз баянды болады. Татулық пен келісім тек мемлекеттік саясатта емес, қоғамда, үйде, ұжымда, жалпы барлық жерде дәріптелуі қажет. Бұл жалаң ұран емес,
әр азаматтың күнделікті ұстанымы болу керек. Халқымыз бірліктің және тыныштықтың қадірін біледі. Бұл не бір қиын қыстау заманды өткерген қазақ жерінен пана тапқан барша этностар үшін де қымбат құндылықтар. Осы құндылықтарды бағалай білгеннің арқасында жұртымыз бейбіт өмір сүріп жатыр. Бұл теңдессіз жетістік. Әрбір азамат өз болашағын Қазақстанмен тығыз байланыстыру керек. Сонда ғана халқымыз бір тұтас ел болып тұра алады. Ешкімді ұлтына, тіліне, дініне қарап кемсітуге болмайды. Қоғамда мұндай ұстанымға сай бөліктенуге жол берілмейді. Әр қайсымыз Қазақстан атты қасиетті қара шаңырақтың перзентіміз. Бәріміз бүгінгі өмірі және болашағы бір бауырлас азаматтарымыз. Сессияға қатысқан делегаттар бір-бірімен ашық жарқын әңгіме құрып, мерекемен құттықтады. Оңтайлы сәтте мегаполистен барған делегаттардан ассамблеяның маңыздылығы мен қаралып жатқан тақырыптарға қатысты пікірін тыңдадық. Мына Қазақстан халқы ассамблеясының 31-32 сессиялары бір өзгеше жаңа форматта өтіп жатқанын көрдік. Кешегі отырыста да былай алып қарағанда ассамблеяның алдындағы негізгі мақсаттар баяндалды. Негізгі мақсаттары бүгінгі таңда ұлтаралық татулықты дамыту, мемлекетіміздегі осы Қазақстан ұлтаралық татулықтың қазақстандық моделін арғарай жалғастыру. Жалғастыру үшін не қылуымыз керек? Біз үлкен саяси реформалар аясында Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері белді бекем болып, жеңді сімеріп, халықтың арасында іріткі салатындардан арылуымыз керек. Бұл бір. Этностар арасында ешқашан тоқтасу болу керек емес. Екі. Үшіншіден халықтың әлеуметтік жағдайын көбірек ойлауымыз керек. Мына жаңа форматта жаңа кешегі тақырыптың өзі әділетті Қазақстан. Бірлік, келісім және даму. Бірлік болмаған жерде келісім болмайды. Келісім болмаған жерде даму болмайды. Сондықтан бұл үш негізгі мақсат бізді әділетті Қазақстан құруға алып келеді. Поставлены очень-очень задачи, которые должны объединить всех. Сессияда барлық қазақстандықты бір ұлттың астына біріктіретін маңызды міндеттер қойылды. Біз бір тұтас халықпыз. Тарихи тұрғыдан алғанда 130-дан астам этнос Қазақстанда достық пен келісім әлемінде тұрып жатыр. Біздің мемлекетіміздің сарабдал саясаты этностардың көптігін мәселе емес, керісінше үлкен мақтаныш етті. Бұл тұрғыда Қасым Жомарт Тоқаев жаңа Қазақстанның қандай болатынын, әділетті Қазақстанды қалай құратынымыз өзімізге байланысты екенін айтты. Ол әр этностың әртүрлі екенін, бірақ заң алдында бәріміз теңбіз деді және біздің ортақ үйіміз Қазақстан деді. Мен басшы ретінде, мұғалім ретінде сессиядан үлкен әсер алдым. Балалардың бойына патриоттық жігер беріп тәрбиелеу, отанын мақтан ететіндей ұлттық негізде өсіру. Жиында айтылған осы сөздер біздің еліміздің ұстаздарының алдында тұрған орындау керек үлкен міндет екенін айтқым келеді. Қазақстан халқы ассамблеясының 32-ші сессиясы болып өтті. Бұл жерде біздің президентіміз, Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев өте ассамблеяның маңызды екенін бізге айтып өтті. Бүгін күнде ассамблеяның бізге ең керектігі бірлікті, ынтымақтықты, достық сақтау үшін ассамблеяның атқарып атқан бүгінгі күнде рөлі өте үлкен және маңызды. Бүгінгі сессияға қатысқан зиялы қауым, басқа да ұлт өкілдері, барлық этномәдени бірлестіктердің төрағалары, мүшелері қатысты. Және де бүгін күнде біздің президентіміз айтып отқаны, жаңа Қазақстанды құру үшін бізге ең керегі біздің елімізді тыныштығы. Жаңа Қазақстанды біз барлық ұлт өкілдері бір атаның баласындай, бір отаудың астында жиылып, жұмылып жұмыс істейтін болсақ, біз ойлаған ниеттерімізге жетеміз. Бүгін күнде біздің өзіміздің Шымкент қаласында 14 этномәдени бірлестік жұмыс атқарып жатыр. Бүгін барлық сол біргелесіп осы сессияға біз қатыстық. Және басқа Қазақстан халық ассамблеяларымен бүгін күнде бірге болдық. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Мейірбеков Нұрболат. Шымкент қаласы ассамблея жастар қанатының төрағасы болып келемін. Бүгінгі таңда елордамыз Астана қаласында өтіп жатқан ассамблеяның 32-ші сессиясы өз мәресіне жетті. Және де бүгінгі таңда мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтқандай көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Және алдағы уақытта
көптеген бағдарламалар іске асырылмақ. Қазіргі таңда ассамблея жастары 6 бағытта жұмыс істеп жатыр. Олардың ең алдымен, былайша айтқанда, маңызды қызметтері бұл ұлттық, яғни мемлекеттік тілді нышандау, мемлекеттік тілде сөйлеуді былайша айтқанда трендке айландыру және жастар арасында мемлекеттік тілдің абыройын көтеру. Одан бөлек жастарымыздың арасында елге деген сүйіспеншілік, патриоттық сезімін бағыттау. Сол осы бағыттарда нақты жұмыстар жүргізіліп жатыр және қаламызда қазіргі таңда жасыл белдеу бағдарламасы қолға алынып, еліміз қаламызда түрлі аллеяларда, парктерде көшеттер отырғызу жұмыстары жүргізіліп, қаланың айналасына жасыл белдеу жүргізіліп жатыр. Жақында өткен парламент мәжілісінің сайлауында Шымкенттен сайланған депутат Болатбек Нәжімеддинұлы да бірліктің бастауы саналатын 1 мамырдағы мерекемен құттықтады. Ұлтаралық қатынас деген бар. Бізде Қазақстан елі өте көп ұлтты ел ғой. Көп ұлтты ел болғаннан кейін оның енді бір жақсылығы моно ел емес, моно халық емес, моно мемлекет емес. Осының арқасында біздің дамуына осы көп ұлттық халықтың санының арқасында мынау елдің дамуы осы бүгінгі осы мемлекеттегі басқа елдерден қарағанда жағдайымыз кішкене дұрыстау басқалардан қарағанда. Ал енді саясат негізі мемлекет басшысының саясаты, үкіметтің және мынау біздің мәжілістің саясаты, осы ассамблеяның саясатының бәрінің осы арқасында бүгін таңда бізде осы бейбітшіліктің осы біз куәсі отырмыз. Бірлік күні міндетті түрде тойланатын мереке болуы тиіс. Әрбіріміз бірлікті нығайту үшін еңбек етуіміз керек. Бұл қызмет тоқтамайды, жалғаса береді. Өйткені бірлік болса ғана тірлік болады. Ассамблея қажет пе деген сауалға қатысты президент пікір білдіріп, ол ұйымның маңызды екенін айтып, елдің ынтымағын арттыру жолындағы жұмыстың жалғаса беретіндігін мәлімдеп, кезекті сессияны қорытындылады. Арайлым Апсағат, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.